Сәлем достар, біз бүгін асқабақ сорпасын әзірлейтін боламыз. Ол үшін ең алдымен осындай кішігірім асқабақтарымызды алып, бірнеше бөліктерге бөліп, турап алатын боламыз. Негізінен асқабақ сорпасы дәл қазіргі күздің суық күндеріне арналған өте дәмді сорпалардың бірі. Осылай біз асқабақтарымызды жақсылап турап алатын боламыз, және де бізде келесі кезекте сәбіз. Сәбізді осындай арнайы теркадан өткізетін боламыз. Барлық дайын болып жатқан ингредиенттерімізді арнайы астарға салып, бір шетке алып қоятын боламыз. Ендігі кезекте бізде картоп. Мен осылай екі кішігірім картопты қолдандым. Сіздер оны қолданбасаңыздар да болады. Картопымызды турап болғаннан кейін пиязымыз бен сарымсағымызды алып жақсылап турайтын боламыз. Міне енді барлық ингредиенттерімізді дайындап алдық. Келесі кезекте осы қазанымызға май құйып, майымызды қыздырып, ең алдымен пиязымызды қуырып бастаймыз. Пиязымыз кішкене қуырылып болғаннан кейін сарымсақты да қосып, екеуісін жақсылап тұрып қуыратын боламыз. Енді теркадан өткізілген сәбізімізді алып, жақсылап тұрып үшеуін қуыратын боламыз. Барлығы қуырып болғаннан кейін картопымызды, асқабақтарымызды салатын боламыз. Келесі кезекте өздеріңіздің жақсы көретін дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар болады. Мен бұл жерде паприканы, қара бұрышты және де тұзды қостым. Дәмдеуіштерімізді қосып болғаннан кейін асқабағымыздың бетін жауып тұратындай қылып су құятын боламыз. Суымызды құйып болғаннан кейін асқабақтарымыз ең басты бетін жауып тұрса жеткілікті. Шамамен 40-45 минут уақытысында қайнататын боламыз. Асқабақтарымыз қайнап болғаннан кейін отымызды өшіреміз және де блендердің көмегімен жақсылап тұрып крем қылып езетін боламыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін бізде осындай бір текті масса шығатын болады.
Міне осымен біздің сорпамыз дайын болды. Осындай өте әдемі, өзінің цветімен өте пайдалы сорпа болып шығады. Әдемілеп тұрып ыдысымызға жақсылап құйып, бетін өздеріңіздің қалауларыңызша әрлесеңіздер болады. Мен оформлениясы үшін осылай сухариктерді қойдым, және де көк пиязымызбен әрлеп қойдым. Бұл сорпа бізде өте дәмді әрі құнарлы болып шығады. Мынау қазіргі таңға арналған нағыз таптырмас сорпалардың бірі. Сол себептен жасап көріңіздер.